Valentina. Assalamu alaikum, kurmetli azamatlar ve azamatçılar. Mümkün kaydı verimizde olsun izgildi karantini vaxtı deyip kalmalıp jatırmız. Videomuzda, gendekte mümkün verimiz girmedim. Biz haberle bacanca kajı verip oturmuz. Tamız ayının 8-9 yıldızları günü Astana kalasında Astana kalalı yakınçlıktın altındağı alanda düğün kalıcı inanımızdı. Tamızdan 3. yıldızdan bastap bərimizde buna birbirçilik marşını cereyledip birbirçilik marş cesap Astana'a yolculuğa bastasak da dediğin sunuş var. Birbirçilik marş dediğimiz bərimiz yolu boyu gelir atıp protestinin nastrayınası var adamların bəri yedin bərini üzüp nesihatini gücülü üzüp bugün mününki kalıksın kalacak dayın tüsündürüp onların kınışlığının, coktuğun, camaşlığın birlikten kuturup oturgan sözünde durmaydın karapayım adamlarla naza vermelikten tonab jatkan da urlu huzurluğu bəri gezgeyi məlum bulatın dayılıp üzüp nesihat cımışlarının cümbüsü kesinlikler sonra birbirçilik marşlarımız birbirçilik marş boğanda olacağı marşımız kim kanday bölükten bar olat sonuna yürüt. Mesela cemil başına men jürüt, avtobus men jürüt, poiz men jürüt, samolet men jürüt, eşik arba men jürüt, at men barat, tüyö men barat, jeyge barat, velosiped men barat, ar bir özbiri. Biraz sol bebitçilik marşı boyu 8'de sol Astana kalasında alanga jıйналатын деп болотун дегенибиз керек. Энди мына коюп отурган такырыптар бәриңизге белгилүү, ошо халыктын түгөл жагдайы, эң биринчи маселелер өздөрүңүзгө белгилүү. Мына биздин отанымыздын казак элинин жери, дүйнөсү, байлыгы сатылмасын жана жалга берилмесин деген талап. Экинчи маселе энди өздөрүңүзгө мәлим, мына демократиялык партия коюп отур, мына халыктын несиесин кеширим жасоо. Халыктын баарын ылдый неге батырып коюп, кылчылыкка батырып коюп, банктын баарын карыздарга койду. Жагдай жок болгон соң мынекени казирдин өзүндө мына карантин мезгилинде не жалаксы жок, не алып жаткан көмөгү жок, не жумусу жок, тентиреп каңгып бала чагасын калай асырайм деп жүргөн калып кыйналып жүр. Сондуктан сонун бери айтылып атыр, сонун кредитти кечүү маселесин көтөрүп отурбуз ондон кайса. Одан кийин үлкөн маселе мына бүгүнкү кезде мына жазыксыздан жазасыз өтүрүп кылмыш деген нерсе халкка жауып жазып булардын баарын эмнеге жазалоого тартып түрмөлөргө камап сүйтүп жатыр. Ол да адилетсиз. Сондуктан адилетсиз мына коом бешендердин камалган бешендерди мына кылмыш тарапынан аларга жаза көрсөтүп отурганы әкімшілік жаза көрсетіп отырғанда азаматтардың бәрі босатылсын деп талап қояйық деп отырмыз. Одан кейінгі мәселе міне бүгінгі мына пандемия мезгілінде біздің жағдайымыз өте үшкір екені бәріне белгілі. Оған дұрыс жағдай жасалмай жатқаны, ажиотаж жасап, искусственный психоз жасап, халықтың бәріне ренжітіп отырған оны біз дұрыс емес деп санаймыз. Одан басқа мінекей мына көп балалы аналар өздерінің талаптарын қойып отыр. Осыны мына халықтың баспана жағдайлары да өте қиыншылықта. Мына экономикамыз болса құлдырап бәрі шешіліп жатыр. Соның бәрі мына біздің халқымыздың жүрегіне қатты әсер етіп тұр. Бір жағынан мінекей тағы өздеріңізге мәлім, сол түстік жақтағы көрші мемлекетіміз бізге үрей тастап қорқытқысы келіп, бірнәрсе бізден жерді көп алып қойдыңдар, қайтарыңдар дегендей қылып өз жерімізді біз қайтаруымыз керек екен оларға. Соның бәрі оған енді бас иіп жоқ қайтармаймыз дейтін адам жоқ. Ол Қырымды сіздер дұрыс алдыңыздар, біз Қырымды алғандарыңызды мойындаймыз, дұрыс ресейдікі деп біздің мына билігіміз солай шыққан соң ол тіпті көңілімізге жаман келді. Неге? Себебі ертеңгі күні біздің жерлерімізге шабуыл жасап тартып алып жатса оғанда бұлар көбірек. Сондықтан бұндай билікке біз сене алмаймыз, ондай мәселе естесе. Сондықтан біз сол реніштердің бәрін көрсетіп білдіргіміз келеді. Ал енді мына жастардың жағдайы, немене жастарға не дұрыс оқу жоқ. Мына онлайн сабақ дейді, онлайн сабақтың бәрі ойдағыдай сапалы емес.
Оған біздің билік дайын болмай шықты. Оның үстіне мына білім алу сапасы өте төмен. Мына біздің жалпы мына оқу білімі, мына жалпы халықты емдеу мәселелерінің бәрі өте төмен салада. Соның бәріне біз көңіліміз толмай, соның бәрін біз билікке жеткізейік деп отырмыз. Біз бәріміз жан жақта өз орындарымызда, өз қалаларымызда, өз өңірімізде айтып атсақ та, оның билік, жоғары билік білмегендей, естімегендей керең боп, керең боп, не мылқау боп, дұрыс жауап бере алмай, дұрыс жағдай жасай алмай сөйтіп жатқанын байқап отырмыз. Сондықтан бұл билікке біз сенімсіздік білдірейік, көздеріне барып айтайық. Ал енді менің пікірімше, билік енді ақылды болса, халықтың сөзін тыңдап, реформа жасауға тырысып, бір амал жасауға тырысып, бізбен диалог жасауға тырысады. Диалоговая площадка жасайды деп ойлаймын. Енді оған ақылы жетпейтін болса, онда бізді тағы да желкемізден алып, сүйрелеп, айтып бүйтіп, бізді қамауға алып, қинап, сондай амалдар жасауына болады. Оның бәрі кешірімсіз нәрсе. Өздеріңізге бәріңізге мәлім, мінекей біздің белсенді азаматтарымыз бірінен кейін бірі тек қана аурудан емес, мына осы күресіп жүріп қайтыс болып жатыр. Солардың қолынан мінекей өздеріңізге естеріңізге сала кетейін, былтыр мінекей ең батыр азаматымыз қоғам белсендіміз Дулат ағай деген ұлымыз өнеге кетті. Бұлар қинап ұрып соққанның арқасында. Сондай жанашымайтындай жағдай сұрап, не оның ісін дұрыстап зерттеткізбей, тәуелсіз зерттеушілерге, журналистерге зерттеткізбей, бұл мәселені жауап қойғысы келеді. Бірақ халық ұмытпайды әрбіріміздің жүрегімізде. Сондықтан біз ол үшін күреске біз қоймаймыз, қайтсек те оның өліміне кінәлі азаматтар жауапқа тартылып сотталу керек. Соны біз өте қатты бақылаймыз және талап етеміз. Осындай бір талаптардың бәрін қойып, біз мақсат қойып отырмыз. Сондықтан біз мына 8-9-2 бейбітшілік шеруін жасап, сол астанада өткізейік деп отырмыз. Сондықтан Қазақстанның жан жағынан, әр өңірден, әрбір азамат, елім, жерім, тілім, отаным, әділеттік үшін деп күресем деген азаматтардың бәрі 8-9 күні астана басында сол әкімшіліктің алдындағы неге алаңға жинасақ па деймін. Сол енді айтарлықтай не, біз бір соғысайық деп отырған жоқпыз, бір жамандық жасайық деп отырған жоқпыз. Біз бәрімізде заңды сыйлайтын адамдарымыз, бейбітшілік шерумен жүрген адамдарымыз. Сондықтан егер де бұл билік ақымақ болса, халыққа кедері жасамайды. Әр өн үйден аңдығанды, желкеден алып, қай жерден аңдып ұстап алып, далада көшеде жай демалыс жасап жүрген адамдардың өздерін желкелеп автозактарға тығып қамағанды тоқтатпаса, бұл биліктің күні шүкір. Егер де бұлар қиянат жасайтын болса 8-9 күні, онда деген сөз не? Бұл шеру бізді тоқтамай ары қарай жалғаса береді деген сөз. Әбден билік бізге шығып, мінекей біз орындаймыз деген талабымызды орындамайтын болса, біз мұны тоқтамайыз, бұл билік кеткенше сол жерден кетпейміз. Ал егер де ақылы бар билік болса, халықпен неге тіл табысамыз, халықпен ақылдасамыз шешеміз деген ойлар бар болса, онда бізбен диалог жасап, біздің талаптарымызды уақыт салып, тыңдап, мәлім етіп, соны елге жеткізіп, онсында мына біздің шерулерді қорғап, жан жағынан бақылап, ешкім бізге провокация жасамайтындай. Биліктің провокацияның бәрі білесіздер, халықтан шықпайды, биліктің өзінен шығады. Мына билік дегендерің келіп, өтірік бірдеңе ойлата, ойбай анау пандемия жерге жиналуға болмайды. Я болмаса ойбай анау титушка дегендерді сатып алады да соларды жібереді. Барып анау нелерін, телефондарын тартып алады, камераларын тартып алады, сондай кедергі жасайды. Түгел мына ақпарат өкілдеріне айтатыным, 8-9 күні бізбен бірге болыңыздар, сол бейбітшілік шерінде бәрін түсіріп алыңыздар, бақылаңыздар, көріңіздер. Халқым, бір бетін мезгіл келді, қашанғы біз отырай береміз. Партия, тіркелген партиялар бар, тіркелмеген партиялар, бәріңізге халықты жинап, сол мезгілде бәріңізге жиналатын болайық. Бәріңізге деген үлкен сәлеммен, сеніммен, үмітпен, Нұрлан Боранбаев, қазақ ұлттық патриоты. Рахмет.